Шетелдегі қандастар мәселесі президент Қасым Жомарт Тоқаевтың бас назарында. Германияның Кёльн қаласында өткен Еуропа қазақтарының құрылтайында президенттің кеңесшісі Мәлік Отарбаев осылай деп мәлімдеді. Ол жырақтағы ағайынға мемлекет басшысының ыстық ықыласын жеткізді. Еуропаның 15 елінен жиналған қазақ ұйымының жетекшілері ана тілі, ұлттық мәдениет пен салт-дәстүрдің сақталуына қатысты мәселелерді көтерді. Қарт құрлықта қазақ мәдени орталықтарын көптеп ашу қажеттігін айтты. Құрылтай аясында тұңғыш рет Еуропадағы қазақ жастарымен кездесу өтті. Оларды Қазақстанда кәсіп ашу мен инвестициялық мүмкіндіктер қызықтырып отыр. Қыз жігіттердің Қазақстанда дүние жүзі қазақ жастарының форумы ұйымдастырылса деген ұсынысы бар. Еуропада тұрып атқан қазақтарды елдегі ата жұртта Қазақстандағы жағдайда ерекше қызығушылықпен қарап отқан көрдік. Оның ішінде мынау Қазақстанның жаңа Қазақстан реформалары, оның ішінде осы Қазақстанның шетелдегі қазақтарға көңіл бөлу мәселесі көбірек талқыланды. Сонымен қатар талқыланған мәселелердің ішінде ана тілі мәселесі де Еуропа қазақтарын толғандырады екен.